Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Елбасы түркі әлемінің жоғары орденімен марапатталды. Марапат Бакуде өткен түркі кеңесінің отырысында салтанатты жағдайда тапсырылды. Келешекте түркі кеңесі түркі тектес мемлекеттер ұйымы деп аталуы мүмкін. Саммитте Нұрсұлтан Назарбаев кеңестің атауын өзгерту мәселесін қарастыруды. Сонымен қатар түркі келешегі 2040 бағдарламасын әзірлеуді ұсынды. Әзербайжанда өткен алқалы басқосудың басты жаңалығы Өзбекстанның мүшелікке өтуі. Мерейтойлық саммит жайлы Дархан Абдуахит әңгімелейді. Түркі кеңесінің әрбір жиыны тарихи, себебі байланысты бекемдеуге бел буған бауырлас елдер сөзден гөрі іске берік. Нақтысының дәлелі көп. Сол көп бастаманың бел ортасында Нұрсұлтан Назарбаевтың үлесі айрықша. Сонау 1993 жылы Түрксойды құруға бастамашы болған Тарқатып айтпай, бертіндегі бұйыл 10 жыл толған Нақчиван келісімінен кейінгі кезеңді алғанның өзінде де басы қайрылған шаруа жеткілікті. Осыдан 10 жыл бұрын Нақчиванда біз түрік тілдес мемлекеттер ынтымақтастық кеңесін құру туралы негізгі құжатты бекіттік. Осылайша өзара байланыс эволюциясының барынша ойластырылған және прагматикалық жаңа кезеңі басталды. Дәл осы қадам қазірге мерейтойлық межемізге жақты жетістіктермен жетуімізге мүмкіндік береді. Біріншіден, біз жаһандық тұрғыда да өз ішімізде де ұйымға сұраныс бар екендігін әрі оның өзектілігін дәлелдей алдық. Екіншіден, кеңестің қатары Өзбекстан мен Мажарстан есебінен толықты. Бұл біздің бірлескен жылнамамыздың жаңа парағы. 10 жыл бұрын түркі кеңесі құрылды, осылайша ынтымақтың ырысы еселенді. Қазақтың кіндік қаласында түркі академиясы ашылды, ғалымдар тізе қосты, оған халықаралық мәртебе берілді. Құрылымдарды құрудан бөлек әрідегі Таулы Қарабақ мәселесін берідегі Ресей мен Түркия арасындағы шиеленісті шешуге елбасы араласқаны белгілі. Биыл түркі әлемінің елдерін дамытуға қосқан үлесі үшін деп сипатталып, кеңестің құрметті төрағасы мәртебесі бекітілгенде ең әуелі Нұрсұлтан Назарбаевтың осы игі бастамалары негізге алынды. Бүгін елбасы түркі әлемінің жоғары орденімен марапатталды. Жаңадан тағайындалған түрік кеңесінің ең жоғарғы наградасын маған тапсырып отырғандарыңыз үшін басымды иіп ризашылығымды білдіремін. Түрік мемлекеттерінің арасындағы ынтымақтық пен достықты алғырай нығайту үшін қолдан келгенімнің барлығын жасаймын. Бұл жоғары мәртебе маған өзімнің бастамымен құрылған ортақ ұйымымыздың жұмысына белсене қатысуымды жалғастыруға мүмкін. Өздеріңіз білесіздер, мен бұл ұйымға қазір президенттік өкілеттігімді келер буынға тапсырып, бірінші тұңғыш президент және елбасы ретінде келіп отырмын. Бұл мәртебені тапсыру Баку саммитінің негізгі жаңалықтарының бірі. Әзербайжанға жолға шықпас бұрын Түркия президенті Реджеп Тайип Ердоған баспасөз мәслихатын өткізіп, тұтас түркінің бірлігін берік етудегі Нұрсұлтан Назарбаевтың роліне арнайы тоқталған болатын. Ал бүгінгі жиында мемлекет басшылары елбасына өз құттықтауларын арнады. Мен мынандай бір жағдайды ескердім. Мысалы, түрк деген сөз әрбір әрпі әрқашан айрықша маңызға ие. Бірінші әрпі ти, траст, яғни сенім деген сөз. Ю, юнити, яғни бірлік деген сөз. Ар, ренессанс, қайта өркендеу деген сөз. Соңғы әрпі кей, киншіл, яғни туысқандық, бауырлық деген сөз екен. Осы тұрғыдан менің қауымдастық ішіндегі жұмысымның басты мақсаты елдерімізді жақындастыру болды. Сондықтан бірлескен күш жігердің арқасында осы мақсатқа қол жеткізгенімізге өте қуаныштымын. Бүгін Өзбекстан түркі кеңесінің толыққанды мүшесі атанды. Бұл Баку саммитінің ғана емес, түркі әлемі үшін жетістік деп бағалауға әбден болады. Осылайша түркі кеңесінің аясы кеңейіп қана қойған жоқ, бауырлас елдер арасындағы байланыс беки түсті. Президент Шавкат Миромонович Мирзоевті және бүкіл бауырлас өзбек халқын түркі кеңесіне толыққанды мүше болуымен құттықтаймын. Бұл бүкіл түріктілдес қауым үшін тарихи әрі көптеген күткен оқиға. Бақылаушы ел ретінде саммитке алғаш рет қатысып отырған досымыз Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанды құттықтаймын, қош келдіңіздер дейміз. Будапештте түрік кеңесінің өкілдігін ашу
Мажарстан үкіметінің маңызды қадамы. Түркі интеграциясы үнемі елбасының назарында. Бір ғана жайт, Нұрсұлтан Назарбаев осы уақытқа дейін мемлекет басшылары бас қосқан бірде бір жиынды халық жіберген емес. Үнемі қатысады, үнемі ұсынысын айтады. Сол ұсыныстардың ұтымды болғанын қазір уақыт өте келе аңғаруға болады. Ал бұл жолғы Бакудегі саммитке алғаш рет Қазақстанның тұңғыш президенті мәртебесінде қатысып, құрметті төраға ретінде сөз алған Нұрсұлтан Назарбаев тұтас түркінің болашағына қатысты мәселелерді қозғады. Біріншіден, түркі келешегінің 2040 жылға дейінгі бағдарламасын әзірлеу. Бұл құжатқа түріктілдес қоғамдастықтың ұзақ мерзімді мақсаттары менен оған қол жеткізу жолдары енгізілуі тиіс. Осылайша біз өз халықтарымызға аталған кезеңдегі түркі интеграциясының түпкі бейнесінің көрінісін ұсынамыз. Осы арқылы сыртқы саясат және жұмсақ күш саясаты, сауда мен транзит, туризм мен инвестиция, энергетика мен жасыл экономика, шағын және орта бизнес сияқты елдеріміздің басымдық беретін салаларындағы өзара ықпалдастығына тең серпін береміз. Бұл бағдарламаға елбасы түркінің бесігі саналатын Түркістан қаласын дамытуды енгізуді ұсынды. Бұл бір. Екіншіден, Нұрсұлтан Назарбаев келешекте кеңестің атауын өзгертуді қарастыру жөндеді. Түркі интеграциясының табысты болуы тек біз үшін ғана емес, Еуразия кеңістігіндегі стратегиялық маңызға ие мәселе. Түрік тілдес мемлекеттер ынтымақтастығы кеңесінің ұйым деңгейіне дейін көтерілуге болады деп санаймын. Осылайша ұйым болатын болса, біздің құрылымды түрік тілдес емес, түрік тектес мемлекеттер ұйымы деп атауға болады. Біздің тілдеріміздің тамыры бір екені бәрімізге аян, бірақ та өткен ғасырларда әр еліміз әртүрлі өзінің тарихына, мәдениетіне қарай өзгертті. Түрік тектес десек, тегіміз түрік деген сөз болып шығады ғой деп ойлаймын. Немесе түрік мемлекеттері деп атауға да болады. Соңғы бір жыл шын мәнінде түрік әлемі үшін табысты. Былтыр Шолпан Атада өткен басқосуда нақты жобалар белгіленген. Солар біртіндеп жүзеге асып жатыр. Исмаил Гаспарал кезінде айтқан ғой, тілде, пікірде, істе бірлік деп. Қазір енді академия, түрік сой арқылы, түрік мирас фонды арқылы тілде және пікірде, істе бірлік болып жатыр. Шағын және орта кәсіпорындарды дамыту биылғы саммитте осы тақырып қаузалды. Түркі сауда өнеркәсіп палатасы құрылды, әлсін-әлсін бизнес форумдар өтіп тұрады. Түркі инвестициялық қорын құру бастамасы тағы бар. Оның бастапқы капиталы 700 миллион доллар болады деп топшылайды сарапшылар. 10 жылдың ішінде біздің өзара қарым-қатынасымыз қарқынды дамып келеді. Мәселен, түркі кеңесіне мүше елдер шеңберінде қарайтын болсақ, Әзербайжан өзінің экспортын 7 есеге ұлғайтты. Өзара сауда айналымы 3 есеге көбейді. Біздің әлеуетіміз мол. Түркі әлемінің жалпы ішкі өнімі 1 триллион долларды еңсереді. Айтарлықтай экономикалық әлеует. Тұрғындардың саны 150 миллион адам. Кеңеске мүше мемлекеттер жыл сайын 260 миллиард доллардың өнімін импорттайды екен. Сауда өнеркәсіп палатасының құрылуы, бизнесті бекемдеуге бағытталған бастамалар келешекте өзара алыс-берісті одан сайын жақсартуы тиіс. Мерейтойлық межеге айтарлықтай жетістікпен жеткен елдер келешекте сол жетістіктерді тағы да еселей түсуге ынталы. Ең бастысы әлеует үлкен. Тізе қоссақ табыс еселеп артады. 21-ші ғасырда мүмкіндікті мүлт жібермей, толық пайдалану қажет екенін елбасы бекер айтып отырған жоқ. Дархан Абдуахит, Айдос Интебеков және Айдос Меделбеков, Президент телерадио кешенінің көмегімен Бакуден. Бакуде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия Республикасының президенті Реджеп Тайип Ердоғанмен кездесті. Кездесуде Түркі кеңесі аясындағы әріптестіктің жай жапсар талқыланды. Сонымен қатар Өзбекстанның кеңеске мүшелікке өтуінің мән маңызы екеуара әңгімеге арқау болды. Елбасы Өзбекстан Республикасының президенті Шавкат Мирзиевпен кездесті. Кездесуде Нұрсұлтан Назарбаев Шавкат Мирзиевтің басшылығымен қол жеткізілген Өзбекстанның әлеуметтік-экономикалық дамуының нәтижелеріне тоқталды. Қазақстан мен Өзбекстан өте жақын және маңызды серіктес. Өзара тауар айналымы 2,5 миллиард долларға жетті. Бұған дейін мұндай көрсеткіштер болған емес. Бұл жақсы перспективаларға жол ашып отыр, деді Қазақстанның тұңғыш президенті. Өз кезегінде Шавкат Мирзиев екі елдің табысты ынтымақтастығына көбіне Қазақстанның тұңғыш президентінің салиқалы саясатының арқасында қол жеткізілгенін айтты. Сондай-ақ Шавкат Мирзиев Өзбекстандағы Қазақстан жылы аясында өтіп жатқан іс-шаралардың орындалу барысына тоқталды. Для наших отношений самое главное то, что Казахстан и Узбекистан это близкие, братские и очень важные партнеры и соседи. В этой части мы сделали очень много.
Оборот достиг 2,5 миллиарда долларов. Этого никогда не было. За один год вырос на 28% и имеет хорошую перспективу. Я со своей стороны 100% поддерживаю все ваши начинания. Что стратегическое наше отношение? Стратегиялық қарым-қатынасымызбен екі ел арасындағы қол жеткен жетістіктер нәтижесі сіздің салиқалы саясатыңыз және елдер арасындағы ауызбірлікке байланысты. Өзіңіз айтып өткендей, ортақ нәтижелер ауыз толтырып айтарлықтай, бұл үлгі боларлықтай. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев экономика мәселелеріне арналған жиын өткізді. Президент әлемдегі ахуалдың күрделі екенін айта келе, алда экономикаға қосымша серпін беру мақсаты тұрғанын атап өтті. Ол үшін тың идея және жаңа көзқарас керек деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Жиын барысында елдің әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындылары мен жоспарланған меженің орындалуы, қаржы несиелік саясатты жүзеге асыру, атаулы әлеуметтік көмек реформасы, әлеуметтік даму және жұмыспен қамту мәселелері қаралды. Президент әлемдегі әртүрлі жағдайларды ескере отырып, нақты есептелген елдің макроэкономикалық, қаржылық және әлеуметтік тұрақтылығын сақтау жөнінде кешенді шаралар әзірлеуді тапсырды. Сонымен қатар Қазақстан 2050 стратегиясының қазіргі кезеңде іске асуы тиіс міндеттемелерін орындау қажет екенін айтты. Біз бүгін арнайы жиналып отырмыз. Алдымызда тұрған мақсат еліміздің экономикасына қосымша серпін беру. Дүниежүзіндегі ахуал баршаңызға мәлім. Әлемдік экономиканың болашағы бұлыңғыр, айналамыздағы жағдайды өте күрделі. Дегенмен біздің бір жерде тұрып қалуға хақымыз жоқ, одан әрі дамуымыз керек. Бүгінгі таңда ең қажет нәрсе жаңа идеялар, жаңа көзқарастар, жаңа болмыс. Сондықтан бәріміз ойымызды ортаға салып, бұл тақырыпты, яғни еліміздің экономикасын дамытудың жолдарын талқылауымыз қажет. Қасым-Жомарт Тоқаев Конституциялық кеңестің төрағасы Қайрат Мәмиді қабылдады. Қайрат Мәми мемлекет басшысын жүргізілген конституциялық реформаның қорытындыларын ескере отырып, негізгі заңның әлеуетін іске асыру жөніндегі шаралар туралы хабардар етті. Сонымен қатар ол Конституцияның 25 жылдығына арналған жалпыұлттық іс-шаралар жоспарын әзірлеу барысы туралы баяндады. Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы 0,8%-ке өсіп, 12,2 миллиард долларға жетті. Ресей Қазақстанның басты сауда серіктесі. Көршілерде біздің елмен берік байланыс орнатқан. Екі ел арасында ортақ мәселелер де жоқ емес. Мысалы, санитарлық ветеринарлық бақылау жүйесін жетілдіру, шекара өткізу пункттерін жаңғырту, өзендерді бірлесе тазарту сияқты маңызды проблемалар бар. Қазақстан мен Ресей арасындағы ынтымақтастық жөніндегі үкіметаралық комиссияның 21-ші отырысында әр саладағы өзара іс-қимыл мәселелері талқыланды. Отын энергетика, ауыл шаруашылығы, қоршаған ортаны қорғау, мәдениет пен туризм салаларындағы ынтымақтастық туралы жан-жақты айтылды. Мысалы, бір ғана Омбы облысымен өзен арқылы тауар тасымалын дамыту мәселесі тұр. Ол үшін Ертіс өзенінің арнасын кеңейтіп, табанын тазарту қажет. Омбы облысына келетін тауарлардың 80%-ы Қазақстанға тиесілі. Оның ішінде өзен арқылы тауар тасымалы маңызды болып отыр. Қазақстанның Семей қаласы, Павлодар облысымен осында байланыс бар. Ол үшін болашақта Ертіс өзені табанын тазалау керек. Екі жақтан бірлескен шаралар болса. Одан кейін Ресей жағы шекара өткізу пункттерінде жаңартулары керек деп ойлаймын. Іскерлік байланыс орнаған. Қазақстанда ғазір ресейлік 6800 кәсіпорын жұмыс істейді. Оның ішінде 3200 бірлескен кәсіпорындар бар. 2005 жылдан бері Ресей Қазақстанның экономикасына 14 миллиард доллар инвестиция құйды. Өз кезегінде Қазақстан 4 миллиард доллар қаржы жұмсады. Бұл бірлескен жұмыстардың нәтижесі деп ойлаймын. Қазақстан жемқорлыққа қарсы күрес жөніндегі мемлекеттер тобына кіру туралы келісімге қол қойды. Қол қою рәсімі Страсбургте өтті. Греко 20 жыл бұрын Еуропа кеңесінің бастамасымен құрылған. Негізгі міндеттері сыбайлас жемқорлық деректерінің алдын алу мен анықтау бойынша тәжірибе алмасу және оған қарсы күрес әдістерін жақсарту. Қазақстан ұйым құрамына кірген 50-ші мемлекет. Мүшелігі ту арқасында еліміз сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ету жөніндегі ең үздік еуропалық тәжірибелерді енгізе алады.
Біріншіден енді біз осы келісімді ратификация жасауға тиістіміз. Мүмкіндік осы жылдың аяғына шейін. Содан кейін ендігі жылы біз енді Европа кеңесінің конвенциялары бар. Қылмыстық жауапкершілік сыбайлас үшін соған кіргесін кейін бізден одан да жоғары мүмкіндіктеріміз болады. Ең біріншіден ол бізге мүмкіндік болады, құқық қолдау көрсету, көмек көрсету дегенде. Екіншіден қылмыскерлерді қайтару және жымқыртқан қаражаттарды тағы оны мемлекетке қайтару дегенде. Мен Қазақстанның Грека келісіміне қол қоюын қолдаймын. Соның нәтижесінде елдеріңіз ұйымның толыққанды мүшесі ретінде тағы бір қадам алға басты. Тәжірибе алмасу тараптардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы әлеуетін арттыруға өз септігін тигізеді. Бұл Қазақстан үшін де, Еуропа кеңесі үшін де тиімді. Өзге тақырыптарға ойыссақ, Ақтауда мектеп оқушысы биік үйдің 9-шы қабатынан құлап көз жұмды. Қайғылы жағдай бүгін таңға жуық болған. Үйінен таң ала кеуімде, яғни 4-тер шамасында шығып кеткен жеткіншектің өлі денесі көрші тұрған көп қабатты ғимараттың алдынан табылған. Әкесі вахтада жұмыста болған екен. Ал түнде ұйықтап жатқан анасы ұлының қалай шығып кеткенін байқамаған. 15 жастағы жеткіншек білім алатын нөмір 6-шы мектепте бүгін қаралы күн. Ұстаздар баланың тәртіпті болғанын әрі үздік оқығанын айтады. Баланың қалай қайтыс болғаны әзірге белгісіз. Қайғылы жағдайға байланысты қылмыстық кодекстің 105-ші, яғни өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша іс тіркеліп, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Сот медициналық сараптамасы тағайындалды. Бала әр қашанда бірінші партада отырады. Үнемі бірінші партада отырады. Қоғамдық жұмыстарға белсене араласатын, ақ көңіл, достарымен де өте жақсы, сыныптастарымен жақсы қарым-қатынастағы бала. Бүгін таңертең сыныптастарымен де сөйлестік, әңгіме жүргіздік, баланың жағдайы туралы, неге бұлай болғаны туралы жаңағы. Балалар кеше сол сынып өзі кезекшілік атқарған мектеп бойынша, кеше ойнап күліп бірге жүрген бала өздері таңғалып отыр. Ондай оқиға тіпті енді күтпеген жағдай деп біздер үшін деп. Қайырымдылық қайырлы іс. Алайда оны жасар алдында жағдайды жетті зерттеп алған жөн. Себебі қоғамда қайырымдылық атын жамылып, жұрттан жылу жинайтындар көбейіп кетті. Елордада биылдың өзінде осындай іспен айналысқа тартылды. Қайырымдылық қасиет төресі деп жатамыз. Алайда сол қайырымдылық жасауға көпшілігіміз құлықты емеспіз. Қоғамдық орындарда қазір мынадай арнайы жәшіктердің қойылуы бір заңдылыққа айналды. Біріміз оған ақшаны салып жатсақ, енді біріміз алаяқтық жолмен оны алып жатамыз. Бұған кім жауапты? Заңсыздықтың жолын қалай кесуге болады? Алаяқтардың айла тәсілі көп. Қазақ мемлекеттік заң университетінің студенттері осыдан бірнеше жыл бұрын солардың құрығына ілікті. Жоғарғы оқу орында қайырымдылық шарасы өтіп, қомақты қаржы жиналды. Алайда сол қаражат бәзбіреулердің қалтасында кеткен. Алданған кездеріміз болды. Мен бірінші курс кезінде қателеспесем, біз белгілі бір коммерциялық ұйымға жәрдемдестік ақша жинау үшін, бірақ ол ақшаның кейінде қайырымдылыққа жұмсалмағанын білдік. Бізге айтты, қайырымдылық шарасы бойынша кейбір отбасыларға көмектесеміз деп, яғни азық-түлік алып барамыз, киім алып береміз деп, қыстың қарсаңында еді сол. Қоғам белсендісі Аружан Сайын басқаратын қайырымдылық ұйымы да алаяқтықпен жиі кездеседі. Мекеменің атын жамылып, жұрттан жылу жинайтындар көбейіп кеткен. Алайда заңсыздықпен күрестің тәсілін таптық, дейді қор директоры. Мы построили работу так. Егер балалар сырқат жандарға көмек беру керек болса, біз тиісті құжаттарды түгел сұратып аламыз. Яғни күрделі операция елімізде жасалады, немесе жасалмайтынын анықтаймыз. Қаражатты бір шотқа жинаймыз, сөйтіп клиникаға тікелей аударамыз. Осылайша ата-аналардың да шын ниетін білеміз. Бұған дейін бізден баласының еміне қаражатты өз қолдарына беруді талап ететіндер көп болатын. Қазір азайды. Елорда бойынша қоғамдық орындарда қайырымдылық жәшіктері аз емес. Мүмкіндігі шектеулі жандар, немесе баласы сырқат ата-аналар кезгілген кәсіпкерлік нысанның келісімін алып, көпшіліктен қаражат жинауға құқылы. Жұртшылық баса мән беруі тиіс бір жайт, жәшіктің сыртында мұқтаж жанның мәліметі толық көрсетілуі қажет. Мен жәшікте мүмкіндігі шектеулі жан екенімді көрсеттім. Шын мәнінде көмек қажет. Бірақ менің атымды жамылып, суретімді көрсетіп, жәшікке жиналған қаражатты алып кетемін деген адамдар кездесіпті. Абырой болғанда нысанның әкімшілік қызметкерлері рұқсат бермеген, өзімнің келуімді талап еткен.
Тағы бір маңызды жайт, қайрымдылық жәшігінің арнайы қолпы болуы тиіс. Әттігін айы бұл үспен тұрақты түрде айналысып, ортақ ереже қалыптастыратын мекеме жоқ. Демек кез келген азамат өзін мұқтаж жанмын деп таныстырып, көпшіліктен көмек сұрай алады. Осындай әрекеттер Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы, яғни алаяқтық бабымен қаралады. Бұл баптың санкциясы 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынуы мүмкін, немесе 10 жылға дейін бас бостандығын айырылуы мүмкін. Жыл басынан бері елордада қайырымдылыққа қатысты 10-нан аса қылмыстық істер келді. Шын мәнісінде жақсылықтың атын жамылып жүргендердің қатары көп болуы мүмкін. Сондықтан қандай да бір көмек көрсетер алдында қайырымдылық ұйымдарына немесе көмекке мұқтаж жандарға тікелей хабарласқан жөн. Рауан Мыңбаев, Асхат Қарақойшиев, Өмірбек Ізімов, Хабар 24. Ақтөбелік полиция қызметкерлері қоғамдық көліктерді тексеріп жатыр. Республикалық шара аясында қала аралық және халықаралық бағыттардағы автобустардың техникалық жағдайы, жолаушылар тасымалдауға рұқсат беретін тиісті құжаттары басты назарда. Өткен үш тәуліктің өзінде 500-ден астам әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді, дейді тәртіп сақшылары. Оның басым бөлігі қоғамдық көлік жүргізушілерінің қозғалыс кезінде ұялы телефонды қолдануы. Мектеп оқушыларына арналған көліктер де жіті тексеріледі. Даму және индустрия министрлігінің 349-шы бұйрығына сәйкес балалар тасымалы кезінде полиция департаментін 3 тәулік бұрын арнайы қатынас қағазымен жіберіп ескертуі қажет. Сонымен қатар полиция департаменті 3 күн бұрын оның жаңағы маршруттық бағытын тексеріп, көше жол торабын қарап, сонымен қатар автокөліктің техникалық жағдайын және балалар тасымалына айналысуға арнайы құжаттарын бар жоғы тексерілуі қажет. Шығыс Қазақстан облысындағы қоғамдық көліктердің 65% әбден ескірген. Автобустардың зауыттан шыққаннан бергі қолдану уақыты 8 жылдан баяғдасқан. Жүргеннен тұрғаны көп. Осы ақаулықтардың кесірінен жол көлік оқиғасы да көбейген. Жалпы облыс бойынша жыл басынан бері 764 көлік апаты болып, 104 адам көз жұмса, 1114 жолаушы түрлі жарақат алған. Сондықтан жолаушылар тасымалдайтын көліктердің техникалық жағдайын тексеруден өткізу үшін облыстық полиция департаменті қазанның 10 мен 17 аралығында алдын алу шарасын өткізіп жатыр. 5 күн ішінде 1240 автобусты тексеріп, 1032-сінен түрлі техникалық ақау анықтаған. Көбінде автобустарды қазір біз зерттеп жүргізген кезде 98 жылғы, 99 жылғы автобустар әлі бізде айналымда жүр. Осы автобустардың кеселінен, зиянынан дейміз, жол көлік оқиғалары болып жатады. Яғни 20 жағдайда біз автобустарды тасымалдауын алып тастадық түрлі себептермен. Өйткені заңсыз түрде олар өздерінің конструкция дейміз ғой, орысша айтқан кезде, өздерінің автобустарына әртүрлі өзгертулер енгізілген бізге белгісіз себептермен. Ал Маңғыстау облысында өзге аудандарға қарағанда Ақтау және Жаңаөзен қаласының автобус жүргізушілері мен таксишілері жол ережесін жиі бұзады екен. Көлік иелері жолда телефонмен сөйлесіп, қауіпті қозғалыстар жасайды. Сондай-ақ автобусқа қосымша орындық қойып, жолаушыны шамадан тыс отырғызады. Аймақ полицейлері автобус жедел профилактикалық шарасын өткізіп, үш күнде заң бұзған 270 жүргізушіні ұстады. Іс-шараның үш күнінде облыс бойынша 571 әкімшілік хаттама анықталып, жалпы 2019 жылдың 9 айында автобус парктерінің лауазымды тұлғаларына 77 әкімшілік хаттама толтырылды. Бұл ретте әсіресе жылдамдықты арттыру, озып кету, маневр жасау, қауіпсіздік белдігін және телефондарды пайдалану қағидаларын бұзу деректері орын алуда. Айта келе жүргізушілердің жол қозғалысының тәртібін қатаң сақтауларын сұраймыз. Өзгеге үміт сыйла. Осындай атаумен Ақтөбеде дәстүрлі қан тапсыру акциясы басталды. Шараға жастармен қатар мемлекеттік қызметшілер, мәслихат депутаттары мен қоғамдық кеңес мүшелері де қатысты. Мақсат – сауапты істі қоғамда кеңінен насихаттау. Жалпы өңірде қан тапшылығы жоқ. Облыстық қан орталығы медициналық мекемелердің сұранысын өтеп тұр. Айта кетерлігі, аймақ бойынша 5000-ға жуық тұрақты донор бар. Бұл акцияны 3-ші жыл қатарына өткізіп жатырмыз. Алдыңғы жылы 300-ге жуық адам тапсырды. Биыл енді аптаның соңына дейін рекорд қойғымыз келіп отыр. 500 адам қатыстырғымыз келіп отыр. Енді студенттер бар,
депутаттар бар, қазір білесіздер, әртүрлі жол апаттар болады, әртүрлі жағдайлар болады. Қан ең жаңағы керек нәрсе, ол қан. Сол қиын болмасын, қанын толтыру жоспарлап отырмыз. Алматыда ізгілік елшісі қайырымдылық шарасы жүзеге асырылып жатыр. Жобаның мақсаты көмекке мұқтаж жандарға қол ұшын созу және жас ұрпақты жақсылық жасауға үндеу. Ол үшін мұқтаж жандар мен көмек көрсетуге дайын азаматтардың ортақ мәлімет базасы жасақталуда. Яғни арнайы сайтта көмек қажет еткен жандар және оларға қолынан келген көмекті жасай алатын еріктілер өз өтініштерін қалдыра алады. Еріктілер заттай, қаражат түрінде емес, қимыл қозғалысы қиын жандарға қажет заттарын әкеліп беру немесе мүмкіндігі шектеулі баланың қасында уақытша отыра тұру сияқты көптеген көмек түрлерін көрсете алады. Қазір осы жұмыстарды 120 ерікті атқарып жүр. Ұйымдастырушылар енді жобаның ауқымын кеңейтуді жоспарлап отыр. У нас будет работать вот-вот на днях уже сайт. Алдағы күнде сайтымыз іске қосылады. Бұл сайтта бірнеше бөлім бар. Мәселен, көмекке мұқтаж жандар электронды түрде өтініш толтырып, өзі туралы толық мәлімет қалдырады. Және қандай көмек қажет екенін де жазу керек. Сондай-ақ, ізгі іске атсалысқысы келетін еріктілер де сайтқа хабарлама жолдай алады. Бұл жоба жалпы ұлттық шараға айналса дейміз. Жоғары оқу орындары оқытушыларының еңбек ақысы өседі. Жалақыны 30-50% аралығында көбейту көзделген. Осыған қатысты қолға алынған шаралар келесі жылдың басына дейін аяқталуы тиіс. Еңбек ақыны өсіруге қатысты шығындар мемлекеттің бюджетіне салмақ түсірмейді. Яғни жоғары білім беретін мекемелері ішкі қаржылық қордың мүмкіндіктерін пайдалана отырып, қызметкерлерінің табысын еселейтін болады. Ақпаратты қауіпсіздік саласының маманы, техника ғылымдарының кандидаты Хакім Сағындықов жоғары оқу орындарында 40 жылдан бері сабақ беріп келеді. Білім беру жүйесінде талай реформаны басынан өткерген, сондықтан оның тиімді және тиімсіз тұстарын дөп басып айтып бере алады. Ол жұмыс істейтін Еуразия ұлттық университеті осы жаңа оқу жылынан бастап ішкі резервті пайдалана отырып оқытушылардың жалақысын өсірді. Яғни педагогтардың жүктемесі, ғылыми еңбектері назарға алынды. Жаңа жүйенің сәйкес жай оқытушыларға бір бөлек жаңағы жүктемелер есептеліп, оларға үстемақы қосылады. Аға оқытушыларға бір бөлек жаңағы системаларына нетіп, олардың үстемақылары көбейді. Жаңағы доценттерге олардың қосылатын, осы жүйеге қосатын еңбектеріне байланысты бір бөлек 30% жай мұғалімдерден қосылса, ал енді доценттер, аға оқытушылар, олардың үстемақылары одан көбейді. Бүгінде жоғарғы оқу орындарындағы оқытушылардың бірқатары 60-70 мың жалақы алатыны рас. Олардан сапаны талап ету мүмкін емес. Осыған орай мемлекет басшысы педагогтарды қолдау жөнінде тапсырма берді. Білім және ғылым министрлігі ректорларға келесі жылға дейін еңбек ақыны көбейту міндетін жүктеді. Көбейткенде де 50%-тен кем болмауы шарт. Мамандардың айтуынша, бұл шаралар білім сапасына кері әсерін тигізбеуі керек. Жалақыны бір екі еседей көтердік. Ол өзіміздің ішкі резервтерімізді қарап. Бұл сабақтың кредитін көбейттік, аудиторияны, группаларды көбейттік. Соған қарай алдымызға қойған бір-ақ мақсат. Балаға беріп атқан білімнің сапасы төмендеп кету бермек. Ішкі қабілетті қолданғанымызбен әлі тағы басқа табысын көзін табуымыз керек. Жалақыны көбейту оқытушылар мен студенттердің санына да әсер етпеуі тиіс. Педагогтары қысқарып, студенттердің саны артпағаны жөн. Табысты арттыру үшін индустриалды гранттарды көбейту қарастырылмақ. Яғни бизнес әріптестер іздестіріледі. Сонымен қатар ректорлардың алдына жоғары оқу орындарында жұмыс істейтін академиктерді қосымша ақылар тағайындау арқылы қолдау міндеті қойылып отыр. Алдағы уақытта жас ғалымдарды қолдау шаралары да назарға алынады. Қарлығаш Қайыпбекова, Асхат Қарақойшиев, хабар 24. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше.